Тайваньнан бір ақпар. Елдің оңтүстік бөлігіне Тенбин сұрапыл тайфуны соққы берді. Жергілікті метеорологтардың мәлімдеуінше қатты жел жолдағының бәрін жермен жексен қылды. Ағаштар түп тамырымен жұлынып, үйлердің шатырлары ұшқан. Халықаралық агенттіктердің хабарлауынша, құлаған ағаштардың кесірінен жолдардағы көлік қатынасы тежелді. Ал билік 5000-ға жуық жергілікті тұрғынды дереу қауіпсіз жерге көшірген. Алайда құрбандар мен зардап шеккендер туралы әзірге ешқандай ақпар түскен жоқ. Айта кетейін, 2009 жылы Тайваньда Маракот дауылынан 600 шақты адам қаза тапқан еді.